біздің дініміз реалдықтың. Мен көп жерде айтам, біздің дініміз бұл реалдықтың. Біздің дініміз жаңағы жалған, қанқу сөздің, өтірік бір фантазияның үстіне құралған дін емес. Біздің дініміз реалдықтың. Сондықтан да пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтып жатыр, оба індет шыққан жерге барма, оба індет сен шығатын болса ол жерден шықпа, өзіңді сақта, анау қол, мынау қол деп жатыр. Мына осы күндерде мынау Құранның ішінен кіріп бір әйел түс көріпті дейді. Бір әйел түс көріпті дейді. Түркияда қайықта екені белгісіз, қандай әйел екені белгісіз. Құранның ішінде кірпік бар екен, түсінде пайғамбар салсам сол кірпікті қайнатып іше ол коронавирусқа ем екен деген сияқты қанқу сөздер айтып жатыр. Сол жайлы кеше менен біреулер сұралған кезде WhatsApp-қа бір аудио дыбыстама жіберген едім. Сол кезде біраз адамдар айтып жатыр, қалай сонда түсінде пайғамбарды көрген қолай ел, неге сендер оған сенбейсіндер деп жатыр. Мәселенің екі жағы бар. Бірінші жағы, пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның өзі, біреудің түсіне кірмес, өзі. Осындай қауіпті індеттер таралған кезде, қалай әрекет ету керек екендігін өзінің сахих хадисінде, яғни пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның аузынан шыққанына ешқандай күмән жоқ болған хадистерді келтіріп қойған. Ол індет жерге таралған жерге барма, ол жерден шықпа деп қойды. Яғни ол өте қатерлі нәрсе. Егер де кірпік, қас, шаш, басқа нәрселер арқылы емделуге мүмкін болғанда пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам оған ишара жасайтын еді. Құранның ішінде мынандай шығады деп өзі айтудан не кедергі болды пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам? Еш нәрсе кедергі болған жоқ. Демек бұл пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның жолы емес. Екіншіден, бұл ислам дінінде ешқандай шариғи үкім түстен алынбайды. Біз ұйықтап атқан үмбет емеспіз. Біз ұйықтайтын ұйқыдағы үмбет емеспіз, біз ояу адамдармыз. Ислам дінінде шариғат үкімдері алынатын өзіндік бұлақтар бар. Соның негізгі бұлақ Құран және хадис. Құран және хадис. Сол Құран хадистен алынады үкімдер. Ғалымдарымыз, жаңа Абу Ханифа радиаллаху анху, Абу Юсуф, Мухаммад ибн Хасан аш-Шибани рахимаһуллаһу тағала сияқты ұлы ғалымдарымыз сол Құран хадистегі үкімдерді зерттеп-зерделіп халыққа жеткізіп берген. Болды, басқа еш нәрсе емес. Ханафи мазхабын ұстана ма, басқа мазхабтар ұстана ма, соның барлығы бастауы Құранға хадиске тірелмесе, онда ол бекер деген сөз. Енді өзіңіз ойлаңыз, Абу Ханифа радиаллаху анхудың өзі Құран хадистен алып жатса, ешқандай түс көрмеген, ол қандай деңгейдегі адам болса, түсінен алмаған болса, қандай бір нәсілі, оның кім екені, аты, заты белгісіз болған бір әйелдің көрген түсіне біз үкім ала аламыз ба? Кейін тағы бір айта кететін нәрсе, пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның хадисі бізге қалай жетіп келді? Пайғамбар бір сөз айтса, оны сахаба естіді, одан кейін сахабаның шәкірті болған табиғин естіді, табиғиннің шәкірті болған таба табиғин естіді, таба табиғиннің шәкірті болған баптар естіді, соны кітаптарға жазылды, басқа қылды. Соны ғалымдарымыз, біз жаңа сөзіміздің басында Бухариде, Муслимде келген сахих хадис деп жатырмыз ғой. Ғалымдарымыз әрбір келген хадистің тізбегін зерттеді, яғни өзі мен пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның арасындағы адамдардың өмір баяндарын зерттеді. Олар мәселен екі шартқа лайықты болса, оның хадисін дұрыс деп алды. Екі шартқа лайықсыз болса, оның хадисін дұрыс емес деді. Яғни оның хадисі амал етуге жарамайды деді. Екі шарт не? Біріншісі әділ. Әділ әділетті болу. Яғни өтірік айтпайтын болу, жаңа сол сияқты бір шарттары бар. Екіншісі дабыт болу. Дабыт деген не? Жазған кезде қате жазбайтын, жаттау қабілеті мықты, яғни ешқашан қате жібермейтін. 10 жыл алдыңғы, 15 жыл алдыңғы нәрсені жаттаған нәрсесін мүлк етпестен тікелей қалай жаттаған болса, солай әрпінде сөзінде өзгертпестен айтып бере алатын адамды дабыт дейді. Сондай шарттардың негізінде хадистерді саралады. Соның осы шарттардың, осы електің тізбек, осы електің өте алмаған қаншадан-қанша үлкен ғалымдар болсын, қаншадан-қанша тақуа жандар болсын, осы електен өте алмастан, осы електен өте алмастан, олардың айтқан хадистер әлсіз хадис. Немесе тіпті шариғатта үкім алынбайтын тоқыма хадис деңгейіне кетіп қалды. Сондай деңгейге кетіп қалды. А сіз ойлаңыз, сонда үлкен ғалымдардың өзіне осындай талаптар қойылып жатқан болса, біз кім екендігі, оның қандай адам екендігі белгісіз болған бір әйелдің көрген түсіне қалай амал етеміз? Біздің дініміз бұл ұйықтайтын дін емес, біздің дініміз айғаттан. Кеше мәселен соны жаңағы Али студиясы, Алла разы болсын, YouTube-қа шығарса, YouTube-та астына жазып қойыпты біреулер. Біріншісінен депті, қанша-қанша адамдар осының арқасында Құранды ашты ғой, бұл жақсылық қой деп. Біз дінімізді тарату үшін, біз дінімізді адамдарға жаю үшін бір өтірік нәрсеге, ертекке мұқтаж емес біз ешқашан. Өтіріктің үстіне құралған мәлімет те өтірік болады. Біз өтіріктің үстіне ешқандай құралмайды біздің мәліметіміз. Біздің мәліметіміз тек қана шындықтың үстіне, ақиқаттың үстіне құралған. Кейін тағы бір адамдардың айтқан нәрсесі, түсінде пайғамбарды көрген болса, ол
адам шынымен көріп тұр дейді ғой, ол пайғамбарын пайғамбарды көріп атым деп атыр ғой дейді. Жаңа айттым, біріншіден ол пайғамбарды көргендігіне кім бізге кепілдік бере алады? Ол адамның жағы екі шартқа сәйкес келе ме келмей ме? Әділ дабыт деген нәрсеге сәйкес келе ме келмей ме? Мақыл келді дегеннің өзінде ол сенімді болсын, ешқашан өтірік айтпаған болсын, 10 жыл алдын, 20 жыл айтқан, алдын айтқан сөздерінде дәлме-дәл айтып бере алатын болсын. Ондай болған жағдайдың өзінде пайғамбарымызды толықтай көрді дегеннің өзінде де ол үкім ол әйелдің өзіне ғана өтеді. Басқа ешкімге өтпейді. Бұл бірінші шарттың өзінде жаңағы оның жағдайын зерттегеннің өзінде ол түсіп қалды ол. Сөйтіп, мәселен, кейін тағы бір айта кететін нәрсе осы мәселеде. Енді сол жертімеңіздер, бірақ кеше бір видео түсіргеннен кейін адамдар көп сұрақтар туындап кетті, соған мен жауап ретінде айтып отырмын. Біреу айтып жатыр, Құраннан пәлен аятта табылды, түген аятта табылды, анау қылды, мынау қылды деп. Сіз кез келген кітапты, Пушкиннің кітабы болсын, Шекспирдің кітабы болсын, басқаның кітабы болсын, кез келген кітапты әрқашан парақтап, әрқашан оқитын болсаңыз, адам болғаннан кейін оның түгі түседі, оның қасы түседі, оның кірпігі түседі. Ол табиғи нәрселер. Сонда ол табиғи нәрсе түсіп қалды, соны ашып көрдің де, Құранның ішінен табылды ол қасиетті. Ол дұрыс емес ол нәрсе. Бұл нәрсе дін дұшпандарының біздің үстімізден күлуін алып келіп жатыр. Дінді жек көретін адамдардың біздің үстімізден мұсылмандардың үстінен күліп, мұсылмандарды мазақ етуін алып келіп жататын сондай бір қауіпті нәрсе. Ең өкіндіретіні, ең бір адамды қинайтыны біздің аңғал қазақ, сенгіш қазақ соған сеніп қалып жатқандығы. Ойлануымыз керек. Бізде ондай бір түске немесе қандай да бір етекке мұқтаж емеспіз. Енді сөзімізге қайтсақ, Алла Тағала бұл індетті барша әлемнен көтерсін деп әрқашан дұға қылайық ағайындар. Мүмкін менің дұғам қабыл болар, мүмкін сіздің дұғаңыз қабыл болар. Бір адамның дұғасы қабыл болатын болса, Алла Тағала бұл әлемнен бұл коронавирус атты осынау бір қауіпті болып тұрған, ертең Құдай сақтасын обаға айналып кетуі мүмкін болып тұрған сондай қауіпті дертті Алла Тағала көтере салады. Мен енді үміттенемін, алдымызда жаз келе жатыр. Иншалла көпшілік вирустар, мәселен тұмаулар болсын, 30-36 градуста, ары кетсе 25 градустың үстінде көп шыдамайды ғой, олардың шыдамсыз болады ғой. Иншалла алдымызда жаз келе жатыр. Алла Тағала ол жаңағы вирустың, коронавирустың бактерияларын сол ыстықты жіберіп, Алла Тағала барлығын себебімен жермен жексен етеді деп үміттенеміз иншалла. Өйткені Алла Тағала еш нәрседен көмек алмайды. Алла Тағала еш нәрсеге мұқтаж емес. Алла Тағала бол деген нәрсе болады. Алла Тағаланың мекені жоқ, Алла Тағаланың заманы жоқ, Алла Тағала ұлы, Алла Тағаланың ешқандай ұқсасы жоқ. Хәзә валлаһу әлем, ва саллаллаһу әлә нәбиина Мұхаммед. Әл-Марва компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.